қаласы Түрксіб ауданы 187-ші бөбекжай балабақшасының меңгерушісі Омарбекова Фарида Қызырқанқызы. Биылғы оқу жылы мектепке дейінгі тәрбиелеу мен оқыту саласы үшін жаңалықтарға толы. Балалардың қызығушылығын ескере отырып, дамыту мен тәрбиелеу процестері тәсілдерін өзгертуді көздейтін педагогтың уақытпен шектелмей, барынша шығармашылықпен жұмыс жасауына мүмкіндік беретін жыл. Тәрбиешілер балалардың ынталандыру, жинақылық, сенімділік, тәуелсіздік, физикалық жайлылық, көптеген дағдыларды игеру, жоғарғы сатылы ойлау, әлеуметтік қарым-қатынас, құрмет, ізет сияқты қасиеттерді дамытуға күн сайын назар аударуда. Педагогтардың өзара байланысы, педагог пен баланың, бала мен баланың қарым-қатынасы, ұсынылған оқу іс-әрекеті, топ бөлмелері, жабдықталған жайлы кабинеттер, жоспарлануына қарай қоршаған ортаның рөлі, баланың іс-әрекетіне жағдайды жасау ұйымдастыруда, коммуникативті дағдыларды дамытуда, балалардың жеке ерекшеліктерін ескере отырып, мобильді кітапхана, музыка залы, дене шынықтыру залы, ұлттық нақышта безендірілген тұзды үңгір, асық технологиясын толықтай жүзеге асыратын этнокабинет, сенсорлық, психологиялық, логопед, дефектолог кабинеттері жабдықталды. Топтарда заттық дамытушы орта қалыптасты. Мектепке дейінгі ұйымда, топта күні бойы 2 педагог пилоттық жобалар өткізілетін эксперименттік алаңға айландық. 2 тәрбиеші пилоттық жобасында балалармен жұмыс істеудің тәжірибесі негізін құрайтын балалардың сенімді, қауіпсіз қарым-қатынас орнату, балалармен ойнақы қарым-қатынаста шынайы әсерге берілу, балалардың ойынына бар мүмкіндіктер жасау. Бала біздің болашағымыз. Бүгінгі бала ертеңгі дана. Ортақ іске сәттілік тілеймін, әріптестер.